Шытырман және тыншылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай. Жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Дала жайлы ізгі ниетпен. Қарындашпен сызуды бір шетінен бастап, қағаздың екінші шетіне дейін түзу сыза беріңіз. Содан кейін сызық үстіне аспан, төменде жер деп жазыңыз. Бұл сіздің жайықтың ар жағындағы даламен танысқаныңыз. Ол мұндай қалжың суретін өзінің достарына да жолдаған. Тағдыры да, қабілеті де ерекше адам. Еуропалық журналдарда қазақтың тұрмысы туралы ең бірінші соның еңбегі жарық көрді. Оны тұңғыш лингвист түркітанушы Қазақстан мемлекеттік музейінің негізін қалаушылардың бірі дейді. Дәл мұражайдың ұйымдастырушысы болған. Орынбор мұражайында 100 жылдан бері сақталып келе жатқан экспонаттар бар. Ұлты дат болғанымен орыс тілінің түсіндірме сөздігін бірінші жасап көпке мәлім болды. Өзі теңіз ауруын жеңе алмаған теңіз офицері. Көп тіл білетін адам. 12 тілде еркін сөйлеген, бірақ өзінің туған дат тілін түсінбеді. Владимир Иванович Даль. Дала жағдайында беймәлім болып келген нақты деректер. Ол өте білім құмар, ақ бейілді адам болған. Сондықтан ол қазақтардың тұрмысына қызығушылық танытты. Интерес к особенностям быта казахов. Ол салт-дәстүрлерді, олардың жасалу жолдарымен танысты, жіті зерттеді. Традиции, которые неукоснительно должны были соблюдаться. Тағы 8 жыл бойы ерекше тапсырмалары жөніндегі шенеунік әрі дала тұрмысын зерттеуші ретінде өз қызметін адал атқарды. Бірінші тарау. Дат көшпендісі. Менімен танысқан бір қайсақ қызмет көрсеткісі келді. Маған түйесін ұсынды. Мен оны не істеймін дедім. Сенің үйің бар емес пе? Бар. Оған үйіңді жығып артасың. Менің үйім жиналып құрастырылмайды. Бір орнында тұрады. Онда сенің үйің іш пыстырады екен. Дедте қайсақ мені жуатқандай басын шайқады. Түйені ал да үйіңді жаңа орынға көшіріп көр. Көңілің көтеріледі. Мәскеу. Қар. Көп қабат үйлердің арасында шағын үй бірден көзге түспейді. Есік алдында мүсін тұр. Ат қосшылардан түсінбеген сөзін сұрап маза бермейтін сақалды, тұнжыраған қария түні бойы сөздікті қарайды. Владимир Даль туралы пікірлер көбінесе бір-біріне керағар. Шынайы дерекке сәйкес келе бермейді. Дальдың қолынан көп нәрсе келді. Өзінің үлкен мұрнымен, ақылды көк көзімен, әрдайым сабырлы мінезімен, жымиып тұратын кейіпімен қасындағыларды таң қалдыратын. Біреудің дауысын, бет қимылын айнытпай қайталайтын. Ең қызықты көріністердің өзін ерекше сабырлы қалпымен жеткізетін. Шыбынның, масаның ызыңын да дәл салатын. Әжуашыл және Қылжақбас ол Орынборға үйлене салып келді. Сол кезде жасы 30-дан енді ғана асқан тұғын. Көпшіл, ақылды, ән салады, музыкалық аспапта ойнайды. Домбыра тартуды да үйреніп алғанын айтты. Бұл адам бәріне қызығушылық танытты. Ағашты шебер оя білді. Шыныдан кіп-кішкентай фигуралар жасады. Былай айтқанда, 10 саусағынан бал тамған адам. Дәл сол қолымен де, оң қолымен де керемет ота жасай білетін ерекше қабілетке ие болды. Онысын мінсіз жасайтын. Дәл шенеунік, табиғат зерттеуші ғалым, этнограф, жазушы болды. Бірақ ол ешқашан медициналық құрал саймандарын қолына тастаған емес. Ол бүкіл империяда танымал хирург, Пироговтан кейінгі екінші адам саналды. Орынборда жасалған алғашқы оталарының бірі 1812 жылғы соғыс батыры Лев Соколовтың өмірін сақтап қалды. Жұбайы қайтыс болған соң оның қызына үйленді. Ол бойдақ қалғанда Орынбордың діни мекемесіне жүгінеді. Екінші рет отау тігу үшін Соколоваға үйленуге рұқсат сұрап ар жазады. Орынбор мұрағаты. Дәл, еркісі, шенеунік, зерттеуші, дәргер.
Владимир Иванович сапармен жүргенінде Қазақ таласында жол бойындағы қоныста талай ота жасады. Келет, шаруаны талқыламас бұрын алдымен ауруларды қарап шығады. Ота жасамайды, біреуге дәрігерлік кеңес береді. Егер жалақысы жақсы болса, ауруларды емдеген үшін ешқандай ақша алмау туралы өзіне міндет қойған. Ол хирург-окулист ретінде маманданған. Жазушы демократ Михайлов Чернышевскийдің серіктесі, аудармашы, ақын, анасы қырғыздың атақты руынан шыққан. Ол жартылай зағип болып туған. Владимир Даль оның көзіне ота жасап, көз жанарын сақтап қалды. Глаз полуслепым. И глазную операцию ему сделал Владимир Иванович Даль. Практически спас зрение. Оның жасаған оталары медицина оқулықтарына енген. Жалпы бірінші деген сөз онымен қатар жүреді. Мысалы, Даль қымыздың емдік қасиетін зерттеген бірінші дәрігер. Қымыз көптеген ауруға ем. Егер қымызды үзбей ішсең, бір аптадан соң өзіңді сергек сезінесің. Денсаулығың түзеліп, тынысың жеңілдейді, жүзің жарқырап шыға келеді. Мен бұл тұрғыда қымыздың қыс айларында адам денсаулығын сақтап, ұзақ мерзімді ораза ұстауға септігін тигізетіндей қасиетіне тәнтімін. Оны басқа қорек түрлерімен ешбір салыстыруға болмайды. Даль Орынборда гомеопатиямен айналысты. Оны іс жүзінде қолданды. Халық медицинасында мойындады. Ауылда емшілерге барды. Көптеген рецептің ғылыми негізіне көз жеткізді. Тіпті ұлы Арсланды тамақ ісігі ауруынан жазып алды. Алайда өзінің бірінші әйелін ажалдан аман алып қала алмады. Зайыбы Орынборда көз жұмды. Екінші тарау. Өте адал адам. 12-ші жылғы соғыстың батыры Аймен Байбатыров Плещеевпен кездескен. Петровскийді жақсы білген, Дальмен дос болған. Владимир Иванович қазақ ауылдарын аралағанда жазушының қасында сол еріп жүрсе керек. Жайық қазақтары мен қазақтардың өмірін жан-жақты зерттеу. Қызметтік міндет жеке бастың қызығушылығымен астасып жатса, тіпті жақсы. Ол әдеби тәжірибе үшін өзінің қызмет бабын бірнеше рет ыждағатпен пайдаланған. Ол өзінің қызметтік міндеттерін өзге жазбалармен қатар ұқыпты жазып жүрді. Жазушылықпен негізінен Орынборда жүргенде айналысты. Орынбордан кеткен соң қаламын қолына сирек ұстады. Оренбурге продолжал. После отъезда из Оренбурга он меньше стал писать. Әскери губернатор Василий Перовскийдің қол астындағы ерекше тапсырмалар шенеунігі, күрделі және шиеленіскен мәселелерді шешті. 1833 жылдың жазында келісімен Гурьев саудагерінің жайық қазақтарына қатысты шағымын қарау үшін бірден іссапарға жөнелтілді. Орынбордан жайық арқылы Гурьевке жол тартты. Бөкей ордасы шегі жоқ дала. Бұл даланы Даль бірден ұнатып қалды. Бұл өлке таңғажайып, ерекшелік, алуан түрліліктің бәрін бойына жиған деп бағалады. Халықтың ішкі өмірін, әсіресе қазақ қоғамының ішкі жағдайын түсіну жағынан алып қарағанда Даль классик жазушы. Әріптестері оны өте адал жан деп сипаттаған. Пара алмаған, қызметтік міндетіне жан тәнімен берілген. Оның адалдығын қыр қазақтарда бағалады. Мысалы, көтерілші Исатай Тайманов адал шенеуніктерді, әсіресе подполковник Дальды жіберуді өтінген. Владимир Дальдың Жәңгір ханға жазған хатынан. Орданы басқару үшін сіздің тапсырмаларыңызды орындап жүрген сұлтандар, билер мен старшындардың озбырлығынан Исатайды қолдаушылардың ғана емес, қырғыздардың басым бөлігінің жапа шегіп отырғаны маған мәлім болды. Түрлі себептермен лайықсыз алым-салық салынғанын ғана айтқым келеді. Махамбет Өтемұсұлы мен Исатай Таймановпен де кездескен. Бірінші жылдың соңына таман башқұрт, татар және қазақ тілдерінде еркін сөйледі. Жергілікті молдалардан сабақ алды. Тұңғыш ұлына Лев, Василий, Арслан деп үш есімді қатар берді. Пастор, мұнда есімен баланы шоқындырудың өзі бір түрлі екен айтқанда, Даль ондамаған молдаға баруыма тура келеді деп қалжыңдаған. Сказал, что вот придется тогда к муле идти. Даль Бөкей ордасына көп барды. Жәңгір ханда жиі қонақта болды, алайда
оның бағыттары мен мақсаттарының көбісі белгісіз күйінде қалды. Ерекше тапсырмалар, шенеунігінің атқаратын тапсырмалары да ерекше болды. Көбінесе барар жері ескертілмейді. Тағы да жаңа қоныстамын. Ол жер сондай жақсы. Тіпті ешқайда кетпеседім. Таулар, ормандар, жүз адам басқан сайын жаңа көріністер. Ол көбінесе көшіп қонып жүрген. 17 әйелі, 35 қызы және 4 ұлы бар Қайсақ ханында қонақта болдық деп жазыпты. Ханның есімі айтылмаған, бұл Нұралы болса керек. Ол қызмет бабына сәйкес қазақтармен тығыз араласты. Сондай ақ күнделікті шаруаның арқасында көптеген адаммен қатынаста болды. Такие отношения житейские связывали его с многими людьми. Үшінші тарау. Бейсенбіде Дальдың үйінде. Мен жайықтың арғы жағында шоқ тоғайды қандай жақсы көремін деп тамсанды бір замандасы. Үйткені қалада ешқандай ойын сауық жоқ. Тек жазда жайықтың ар жағындағы шағын тоғайда қыдыруға болады. Адамдар іштері пысқандықтан ғылыми зерттеулермен айналысқан. Люди от скуки даже научными исследованиями начинали заниматься. Орынбордағы карта ойынына балама ретінде ең танымал орын Дальдың үйіндегі бейсенбі сайынға кездесу болды. Ғылыми танымдығы үйірмеге жиналғандар философия, тарих туралы, қайсақтардың шығу тарихы, түрік тілі туралы баяндамалар оқыды. Онда ғалымдар, дәрігерлер жиналды. Орынбордың білімді ортасы бас қосты. Санкт-Петербург, Ресей географиялық қоғамы. Осы ұйымды құру идеясы да Даль бейсенбісінде туған. Даль Ресей географиялық қоғамы құрылтайшыларының 12 мүшесінің бірі болған. Тіпті қоғамның бірінші отырысы Владимир Дальдың пәтерінде өтті. Общество проходило в квартире Владимира Ивановича Даля. Айтпақшы, сыртқы барлау тарихы географиялық қоғаммен тығыз байланысты. Дальдың бұған қатысы жайлы тағы да деректер кездеспейді. Есесіне, Даль картограф Циммерман құрастырған қазақ таласының картасын түзетіп жатып, қазақ атауларының сақталу керектігін айтып көндірген. Сербияның картасын құрастырып жатып, көпір, өзен мен қала атауларын орысша атауға бейімдеу ешкімнің ойына келмес еді депті Владимир Даль. Даламен танысу орыс шығыстанушылар үшін ғана емес, еуропалық шығыстанушылар үшін де үлкен мәнге ие болды. Орталық Азия 19-шы ғасырдың соңында ғана қолжетімді бола бастады. Сондықтан атқарылар ғылыми жұмыс көп еді. Бұл жұмыстарға Даль атсалысты. Тут еще и научная шла работа большая, и Даль принимал в этом участие. Сондай-ақ сол кезде көптеген ғалым қазақ тілін түрік немесе татар диалектикасы деп түсінген. Қазақ тілінің дербес тіл екенін әлемдік ғылыми қоғамдастыққа бірінші жариялаған осы Даль. Ол шығыстану ғылымына ерекше ден қойды. Бұқарлықтардан Абылғазы Бахадур ханның танымал түрік шежіресі қол жазбасын сатып алған. Көреген өзіне немқұрайлы қарамайтын, зейінді адам секілді пікір қалдыруы мүмкін. Дальновидным и неравнодушным к своему делу. Арал теңізіне экспедицияны ұйымдастырушылардың бірі, соның жетекшілігімен екі үлкен қайық жасалған. Өйткені ол теңіз офицер болатын, бірақ экспедиция Даль Ресейге кеткеннен кейін жүзеге асты. Ботаника, зоология бойынша оқулықтар құрастырды. Аймақтағы бірінші музейдің негізін қалады және музей үшін экспонаттар жинады. Айтпақшы, күні бүгінге дейін ғылымға беймәлім жануардың терісін Петербурға жөнелткен. Науки животных в Петербург. Бұл белгісі заңның терісі. Мұның өгіз бе, жылқы ма, қасқыр ма, қандай жануарға тиесілі екенін ешкім ажырата алмай, бұл беймәлім мақұлықтың терісі деген шешімге келген. 1838 жылы ғылым академиясы Дальдың табиғат тану саласындағы еңбектерін ескере отырып, оны академияның корреспондент мүшесі етіп сайлады. Даль қарыздар болып қалмады. Академияға қырғыз даласынан тірі қойдың үлгісін жөнелтті. Эпилог. Өртенген деректер. 1841 жылы Даль Петербурға қоныс аударды. Қазақ таласы туралы әлі талай жазбақ болған, бірақ ойы жүзеге аспады. Жазу немесе қызмет ету, осы екеуінің бірін таңдау туралы талап қойылды. Ол соңғысын таңдады.
Оның жазып алғандарының барлығы әрине атқарған қызметіне қатысты болған, бірақ ол мұның бәрін отқа тастады. Өзінің 8 жыл бойы жинаған күнделікті жазбаларын, ғажайып деректердің ауқымды қорын отқа жақты. Мұның оған қандай ауыр соққанын ешкім білмеді. Өйткені ол ерекше тапсырмалар шенеунігі болды. Бұл жазбалардың көбісін жариялауға болмайтын еді.